Былтыр наурыз айында Грузия үшін Еуроодақпен арада визасыз қатынау тәртібі орнады. Бұл бүкіл ел үшін үлкен мереке болғаны рас. Алайда арада бір жыл өтпей жатып, Шенген аймағының кейбір елдері визасыз режимді тоқтатуға ниет білдіріп отыр. Неліктен, толығырақ тілші материалында. Грузияның Еуроодақпен визасыз қатынау тәртібі тоқтай ма? Бұл қазіргі таңда қоғамда талқыланып жатқан ең өзекті сауал. Себебі Еуропаның кейбір елдері Германия, Исландия мен Швеция Грузиядан босқын мәртебесін сұрап келушілер көптігіне алаңдаушылық білдіріп отыр. Мысалы, былтыр Швециядан Грузияның 1105 азаматы баспана сұраған, 963 өтініш қарастырылып, кері қайтарылған. Бұл жағдай ел үкіметін алаңдатса керекті. Грузия үкіметі серіктес елдердің алаңдаушылығына мән бере отырып, заңнаманы қатайту жолында маңызды қадамдар жасауға ниетті. Сонымен қатар серіктес елдермен ынтымақтастықты жандандырып, мемлекет деңгейінде ақпараттық науқандар жүргізетін болады. Үкімет бұл қадамға баспана сұраушылар санының қатары күрт артып, осы үрдіс визасыз қатынау тәртібін тоқтатуға кері әсер тигізбеу үшін барып отыр. Баспана сұраушылар санының көптігі Еуроодақ елдеріне келген азаматтардың отанына қайтқысы келмеуіне байланысты белең алса керекті. Көпшілігі Еуропада қалуға тырысады. Негізгі мәселе грузиндердің баспана сұрағаны болып отыр. Өйткені жұмыссыздық, жалақының аздығы секілді экономикалық факторлар оларды елінен кетуге мәжбүрлейді. Германия ішкі істер министрі, егерде баспана сұраушылар саны көбейе берсе, визасыз тәртіп тоқтатылуы мүмкін екендігін ашық айтты. Алайда Грузия үкіметі заң бұзғандарға қатысты қатаң шара қабылдап, қысқа мерзім ішінде бұл мәселені шешуге уәде берді. Рауан Мыңбаев, Анна Анастасиади, Хабар 24, Грузиядан.